Ресейде әскери ұшақтың тұрғын үйге құлауынан қаза тапқандар саны 14-ке жетті. Арасында 3 бала бар. Апат салдарынан 19 адам түрлі жарақат алған. Қазір 2 бала мен 2 адам өте ауыр халде жан сақтау бөлімінде жатыр. Грохот, и грохот, и грохот, и что это? Я не знаю, это такого пожара я не видела в жизни. Это возле нашего дома прямо. Почему это происходит? Ес қаласындағы су 34 жойғыш бомбалаушы ұшағының құлап бара жатқан сәті бақылау камераларына түсіп қалған. Мына кадрлардан отқа оранған әскери ұшақтың көп қабатты тұрғын үйге құлағанын көруге болады. Ал техниканы тізгіндеген екі ұшқыш катапультпен секіріп үлгерген. Көп қабатты нысанға соғылған әуе техникасынан жанармай төгіліп, арты алапат өртке ұласты. Тілсіз жау 2000 шаршы метрді шарпып, 9 қабатты тұрғын үйдің 72 пәтері адам тұруға жарамсыз болып қалды. Түтінге тұншығып мерт болғандардан бөлек, 3 тұрғын лапылдап жатқан үйдің терезесінен секіріп бақилық болған. Апат орнынан 68 адам құтқарылып, 360 тұрғын эвакуацияланды. Ресейдің қорғаныс министрлігінің мәліметінше оқу жаттығу кезінде су 34 ұшағы жергілікті аэродромнан ұшып шыққан кезде қозғалтқыштарының бірі өртенген. Қазір тергеушілер апаттың мән-жайын анықтап жатыр. Ұшу ережелерін бұзу бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды.